Ассаламу алейкум, ағайын, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Динозаврлар тірі қалар ма еді деген сұрақ туып еді сіздерде. Оған кінәлі өздері екен. Неге дейсіз бе, ғалымдар екі түрлі дерек ұсынады. Бірі кометаның құлауына жойылды десе, екіншісі мұз басу дәуірінде құрыды дейді. Осыны зерттеуге шаштарын ағартқан адамдар тұрғанда қалай таласамыз. Бірақ заврлардың замандастары әлі тірі ғой. Енді қараңыз, Дарвиннің түсінігі бойынша түрдің арасындағы ең мықтысы тірі қалу керек еді ғой. Ал ол заманда олардан мықты кім бар еді? Ең дұрыс нұсқа мынау шығар, олар жаңа өзгерістерге бейім болмай қалды. Қандай себеппен қырылса да олар өздеріне ыңғайлы орта бұзылған соң қырылды. Осында динозаврда ебедейсіз империялардың, компаниялардың тамтығы қалмай ыдырап, шағында шапшан бәсекелесіне төтеп бере алмай жатқанын көптеп білеміз. Осы жайлы қызық болса, онда мына пост сіздерге. Бүгін кішкене танымдық мотивациялық жазбаларға кезек берсек. Қолтырауын, таракан, ара, таспақа, үйрек тұмсық, акула бейімделді. Динозаврдың осы құрдастары тірі өлімін деп әлі де ойламайды. Соған қарап бұрында қазірде ең қажетті қабілет өзгеріске бейімділік шығар дедім. Мысалы жеріміз үлкен, қамбамыз кеңгесек, түйедей бойымызға сеніп қалармыз. Ал күнді түйенің мойнына мініп алып кім бірінші көруші еді? Қысқасы ең басты қасиет өзгеріске бейім болу қабілеті. Мысалы баяғыда жұмысқаларды IQ-ге қарайтын, интеллектуалдық өлшемге, сосын EQ-ге қарай бастады, эмоциялық интеллектіге, енді IQ-ге мән бере бастады, әлгі өзгеріске бейім болу қабілетіне. Жұмысын қысқарып қалды, енді бәсекеге дайынсың ба? Білімің ескіріп қалды, жаңасын алуға дайынсың ба? Үнемі қан жанартып тұру ғой, жерге жығылып қалсаңда құржатпай шөп жұтып тұру бұл. Келесі жазбада осы ойдың жалғасы. Белгілі кәсіпкер Қуаныш Шомбай, сіз нәтижеге жеткен адамсыз, жағдайыңызды жасап алдыңыз. Неге сонда да курс, тренинг, форумдарға, кітап дүкендеріне баруды көбейтесіз деген сұраққа жауап берді. О бастан дамуға құштар болдым. Дым ақша жоқ болса да, кітап дүкенінен шықпайтын едім. Өйткені сенің нәтижең өзіңе жасалған инвестицияңа пропорционалды тұрғыдан байланысы бар екенін жақсы түсіндім. Қазір алған нәтижелерім саны алуан, алайда бұл нәтижеге қанағаттанғым келмейді. Кейде маған бір мезет тоқтасаңшы дейді. Бұл жерде өте өрескел логикалық қате бар. Қазіргі нәтижеміз шүкір етуге арналған. Аз болуы мүмкін, көп болуы мүмкін. Бұл нәтиже. Бірақ осымен болды деп тоқтап қалу үшін емес. Мен жеткен нәтижемді кешегі күнмен салыстырмаймын. Керісінше жеткен нәтижемді өзімнің потенциалыммен өлшеймін. Олай қарасаң, әлі алар талай белес бар екенін түсініп, ары қарай күндіз-түні еңбегіңді жалғастырып кете береді екенсің. Біздің өміріміздегі шектеуді өзіміз емес, жаратқан белгілегені дұрыс қой. Келісемін. Келесі жазбаны Данияр Жігітбек жазған еді. Маған өмірде көп адамның көмегі тиді дейді. Адамның күні адаммен деген сөзді ата-анам құлағыма құйып отыратын деп жазады ол. Осы адами қарым-қатынас қалай өрбеу керек? Міне сол жайлы пост. Академик Асқар Жұмаділдаев бір сұхбатында «Саған жақсылық жасаған адамға жақсылық жасауың шарт емес, басқаларға жақсылық жасауың сол қарызды өтегенің» деп еді. Иә, жақсылықты біреуден қайтарымын күтіп жасау бұрыс стратегия. Егер ол жақсылығыңа жақсылықпен жауап бермесе, көңілің қалады, жүрегің ауырады. Сол қажет пе? Біреуден жақсылық көрсең, қайтсем алғысымды білдіремін деп жаның қалмай тұрады емес пе? Сол кезде қарызыңды өзгелерге көмектесу арқылы өтей алатыныңды еске ал. Ата-анамның алдындағы қарызды өтеудің жолы өз баламды сондай шартсыз махаббат пен мейірімге бөліп, ізгі тәрбие беру. Ұстаздарымның алдындағы қарызды өтеудің жолы бар білгенімді артымнан ерген іні қарындастарыма үйрету деп білемін. Жақсылық бұл эстафета, эстафетаны тоқтатпайық дейді. Келесі жазба жақсы ойлау туралы. Көңіл тыныш болу үшін өзің жақсы көрген нәрсемен айналысып, басқалардан ешқандай жақсылық күтпеу керек. Ол не үшін маған бүйтпеді? Мына жағдай неге оңтайлы шешілмеді деген сіз күткендей болмаған нәрселер сіз күткеніңіз үшін сізге ауыр тиеді. Ескеретін бір жайт бар. Ештеңе күтпегеніңіздің нәтижесі дұрыс болу үшін жақсы ойлауыңыз қажет. Ештеңе күтпеу деген өте ауыр нәрсе. Оны орындау үшін жек көріп кетуіңіз, қайта бетін ашпауыңыз немесе кереғар бір дүние жасап ушықтыруыңыз мүмкін. Жай ғана жақсы ойлаңыз. Қаншалық жақсы екені нәпсіңіз бен пейіліңізге таразы. Қысқасы, сіз жақ таза болсын, сіздің сөзіңіз таза болсын дейді. Келісесіз бе? Менің қосатыным жақсы ойласаңыз жақсы іске деген ниет деп пайда болады. Оның жарқын мысалын қарыз қайтарудан көресіз. Ол жағын келер бағдарламада айтатын боламыз. Бүгінге осы. Хош, аман болыңыздар.